Бүгін Оралда 31-ші Олимпиада ойындарының чемпионы жерлесіміз Данияр Елеусіновтің жүлдесіне арналған бокстан ересектер арасындағы ашық турнир басталды. Байрақты бәсекеге республикамыздың бірқатар өңірмен қоса Өзбекстан және Тәжікстан елдерінен келген былғары қолғап шеберлері қатысуда. Толығырақ тілші әңгімесінде. Даниярдың Рио төрінндегі жеңісі әлі қалық жадында. Ел үмітін арқылап олимпиадаға аттанған оралдық оғылан 69 келі салмақта ешімге деспермет. Көк туымызды желбіретіп, әнұранымызды әуелетті. Олимп шыңын бағындыру кезгілген спортшының басты арманы екені даусыз. Жерлесіміз жарқын жеңістерімен жас боксшылардың жігерін жаны түсті. Оның шаршы алаңда жеткен жетістіктерін дәріптеу мақсатында өңірімізде алғаш рет ашық турнир өткізіліп отыр. Осындай турнирлер біздің чемпиондарды шынықтырады. Алдағы уақытта да Қазақстанымыздан чемпиондар шықсын, олимпиада чемпиондары шықсын. Қазақстанның, тәуелсіз Қазақстанның көк байрағын, көк туымызды жоғары желбірете берсін. Баршаңызға сәттілік тілеймін. Жеңісіміз көп болсын. Бүгінде танымал былғары қолғап шебері кәсіпқой боксқа бет бұрды. Алғашқы үш жекпе-жегінде де жеңіске жетіп, әлемді мықтылығымен тағы бір мәрте мойындатты. Туған өлкесіне ат басын тіреген жерлесіміз сұхбат барысында алдағы жоспарларымен де бөлісті. 20 қазанда Бостон қаласында 6 раундтық кездесу болады. Одан кейін бір айдан кейін Құдай қаласа жеңісіне жетіп жатсам, Монте-Карлода өтеді. Монако елінде Еуропада келесі кездесуім. Сонымен осы екі кездесумен осы жылды биылғы жылды аяқтаймын. Олимпиада чемпионының жүлдесіне арналған ашық турнирге жерлестерімізбен қатар Ақтөбе, Маңғыстау, Қызылорда, Түркістан, Жамбыл облыстары, Шымкент қаласы және Өзбекстан, Тәжікстан елдерінен кіл мықтылар жиналды. Олар 8 салмақ дәрежесі бойынша өзара шеберліктерін сынамақ. Данияр ағаларының ізбасар боксшылар осылай артымызда өсіп жатқанын өте қуаныштымыз. 8 салмақта боксшылар боксап жатыр. 52, 57, 63, 69, 75, 81, 91 және 91-ден жоғары боксшылар. Бүгін міне жарыс алаңында 52, 57 килограмм салмақта боксшылар боксап жатыр. Жарыстың алғашқы күні шаршы алаңға шыққан жерлестеріміздің бірі Нұрсұлтан Нұрыддинов қарсыласын айқын басымдықпен ұтты. Ол 3 раундтық кездесуде қызылордалық боксшыны 2 мәрте нокдаунтқа түсірді. Жасым 18-де, бокспен айналысқаныма 5 жыл болды. Спорт школдан бастағам, спорт интернатында тренировкам. 8-ші кластан бастап. Мақсатым Данияр ағамыз сияқты олимпиада чемпионы болу. Өңірімізде алғаш рет ұйымдастырылған ашық турнир 22-ші қыркүйекке дейін жалғасатын болады. Еркебұлан Смадияров, Рүстем Ишанов, Алтынбек Абделов, Ақжайық телеарнасы.